14 жасқа дейінгі балаларға ата-аналармен бірге көруге ұсынылған. Фотосурет жүзге бөлінген секундтардың, тоқтап тұрған уақыттың, бақыттың, естеліктің, мүмкін көңілдің, қобалжудың бір сәті, бір бөлшегі болар. Үйлену тойлары, мерекелер ешқайсысы да фотосуретсіз өтпейді бұл күні. Тіпті достарыңмен көшеде қыдырып жүрудің соңы да үлкен фотосессияға айналып кететін жасырын емес қой. Себебі қазақ қас қағым сәт деп айдар таққан мынау өмірдің бір бөлшегі бәріміз үшін маңызды. Осы жаңа ғасырдың басында бұл мамандыққа деген сұраныс өте биік болатын. Адамдар отбасымен келіп, үлкен бір рәсім атқарғандай болып қайтатын. Ал ұялы телефон дәуірінің келуі бұл мамандықты біраз өзгертті. Ассалаумағалейкум көрермен. Бұл Қазаққа керек жүзге асып, мен Қанат Рамазан. Біз бүгін фотостудия ашудың құпиясына үңілетін боламыз. Фотостудияны кәсіп ретінде ашқысы келетін жастардың көп екендігін түрлі форумдарды саралап отырсаң бірден аңғарасың. Ендеше, өз күшімен фотостудия ашып, кәсібін дөңгелетіп отырған біздің кейіпкердің тәжірибесіне де үңіліп көрейік. 9 жыл бұрын атажұртқа оралған Ғылымбек те осы жолды таңдаған. Қытайда жүрген кезде шамалы үйрендім, ол жақта бір Қытай ұстаздардан үйрендім бір айдай. Сосын оларда үлкен болатын дейді, фотостудиялар керемет. Осындай студия ашсам деп өзім армандадым. Енді Алматыға келгенде бірақ бұл жақта басқаша екен да. Бұл жақта фотостудия деген енді көп көре алмадым. Өңкей енді фотосалондар бар, кішігірім. Кісі еркіс жаңағындай 3-4 фото сол сияқты болды да басында. Сосын өзім енді шамама қарай кішігірім фотосалон ашайын. Сосын кейін ары қарай дамытып кетемін деп ойладым. Ғылымбек те фотостудияны оңай аша салған жоқ. Басында фотосалон ретінде 3-4 фотомен көлемі кішкене суреттерді шығарумен айналысты. Уақытпен дұрыс жоспарлаудың маңыздылығын ерте түсінсең, фотостудияны да ерте ашуға болады дейді ол. Ең алғаш сол Қытайдан компьютер әкелдім, жаңа принтер әкелдім, фотоаппаратым бар, сол заттармен келген. И осы жақтан жаңағы арендаға ағам жер көрсетті, соны бастадық, соны алдық. Сонымен ең алғаш сол принтеріміз, жаңа фотоаппарат, компьютер, сосын басқа нәрселерді ақырын-ақырын толықтадық та үстісіне. Әр нәрсенің өзінің қиындығы болады, оңай нәрсе сразу бірден болмайды. Көп қиыншылықтарды енді көрдік, бастан кештік. Әрінде қымбат болған кездер болып кетті, ол жағына көре алмай елдер әрінде жоғарылап жүрген кездер болды бәрі. Енді мықты фотографтан бірнеше кеңес тыңдаңыздар. Әуелі фотоға түсіретін аппаратыңыздың қандай екенін зерттеп алуға тиіссіз. Екінші, арнайы оқулықтар арқылы шеберлігіңізді шыңдау. Дәл сіздің камераңыз арқылы қалай үздік фотосурет түсірудің әдістерін сол оқулықтардан қарап, немесе кәсіпқой маманнан кеңес алған жөн. Енді жарнама туралы да айтайық. Бұл салада жарнама бірінші орында тұруы тиіс. Сауда өте жақсы жүр үшін қазір интернет желісі қазір дамып кетті ғой. Google-ға, жаңа Instagram-ға соның бәріне жібере бересің. Өзің фотостудияңды қай жерде болған, қай жерде орналасқан бәрін жіберуге болады. Өзінің жаңағы түскен суреттерін түсірген реклама ретінде үлкен сыртқа жарнама жасау керек, жақсылап тұрып. Жарнамаға арнай бір адам істету керек. Өйткені сен фотосалонды жүргізу керексің де, оған екінші жұмысқа уже қиындау болып кетеді бәріне. Сол өзіңнің жұмысыңды жүргізіп отырсаң, дамытып отырсаң сол да. Фотостудия ашқыңыз келсе, алдымен жарнаманы жақсы жасауды меңгеріңіз. Бұл сізге бірден тұтынушы тауып, сапаға жұмыс істеуіңізге мүмкіндік береді. Шама келсе, құрылғылардан да қаржы үнемдемеу керек, себебі ол ақталатын шығын. Ең алғаш осы жаққа келгенде кішкене фотосалон ашсын дедім, ол кезде Nikon істеткем. Қазір уже Canon-ға түстік, Canon жақсы, 60-ты істеткем. Одан кейін бір жыл өткеннен кейін барып уже Mark II деген бар, соны істеттік. Негізі алғаш фотостудия ашам деген адамға енді тиімді 6D деген бар қазір, сол жақсы. 6D қазір body, басы кені, body дейді. Соны өзі 400 мың теңгедей тұрады.
и объектив бөлек болады. Олар енді 200 мың, 150 мың, 300 мың кете береді. Миллионға дейін, миллионнан жоғары қазір неше түрлі фотоаппараттар шығады. Әрине, бұл кәсіпті бастау үшін қаржы керек. Тым болмағанда жақсы фотоаппарат пен ұсақ шығындарға біраз қаржы жинақтай алсаңыз болды. Сосын кәсіби маман болу керек. Түрлі курстарға барып үйрену артық етпей. Фотограф көп қозғалып, өзіне көп назар түсірмеуі керек. Басқаша айтқанда, ұстағысы келген балықтың суын шайқамауы абзал деген фото өнерінің ұлы тұлғасы Анре Карте-Брессон шешуші сәтті қалай алу керектігі оқиғаның нағыз қызықты өрлеу шыңында фотоаппарат сатып орын басуды Ғылымбекте меңгерген. Фотостудия ашу үшін шырақтар керек, и фондар керек. Шырақтың ең жоқ арзан дегенден 100 мың теңгедей болады. Мен өзім енді бірақ Қытайдан алдырдым шырақтарды. 100 мыңнан жоғары болды. 4 шырақ бар қазір менде. Істетіп отқанда. И оған фондар керек. Фондар әртүрлі болу керек. Үйдің фоны болу керек, сырттың фоны болу керек. Енді ана әртістер кеп түседі, сол кезде енді ана ақ фондар, қара фондар сондай болу керек. Сонымен жарнама туралы, фотоаппарат бағасы мен шырақтар туралы айттық. Айтпақшы, шырақтарды да Қытайдан жеткізіп алу өте қиын емес. Енді пайдасын есептеп көрейік. Онда 15 қағаз 800 теңге болады, ішінде 100 үштік болады. Оны біз әдетте 35 теңгеден шығарамыз. И жаңағы А4-ні 200 теңгеден шығарамыз, бір сурет үлкен размерді. 15-20-80 теңгеден шығарамыз. Сондай размерді. Ең орайлысы халық көп тұтынатыны да онда 15 деген көлем. Демек сіз 8 теңгеге сатып алған қағазға фото басып 35 теңгеге сатасыз. Әртүрлі көлем мен әртүрлі дизайн бар екенін ескерсек, айға шаққанда жаман табыс емес. Бірақ фотограф болу өмір бойы жетіліп, өсіп отырумен өлшенеді. Әйтпесе, табыс азаяды. Фотоаппаратты жақсылап түсіну керек, соны зерттеу керек. Қалай түсірсем дұрыс болады, қалай түсірсем анық болады, қалай түсіргенде жарық болады, анық адам тұнық болады деген сияқты. Соның бәрін зерттеу керек. И бұл жақта тағы компьютермен жұмыс жасай білу керек. Компьютермен жаңағы оны Photoshop деген программамыз бар қазір. Сонымен беттерін тазалап, жаңағы реттеп, оның суретті одан да жақсы қылып, жаңағы светтерін теңшеп, әдемі қылып шығаруға болады. Фотостудияның орналасқан орны да өте маңызды. Халық өте көп жүретін 9 жолдың торабы болса, бизнесіңізде бір ізге түседі. Тапсырыс берген суреттерін алып кету үшін тұтынушылар көп келеді. Ғылымбектің дайындап қойған суреттерін тексеріп қабылдап алады. Кейбіреуі тіпті үлкен баннерларға да тапсырыс береді. Ең бастысы, Ақ Босаға фотостудиясы қазақы оюларды, ұлттық киімдерді алдыға қойып, келген тұтынушыға бар жағдайды жасап қойған. Біз неге қазақшаға бастық жерде фотостудияны? Өйткені өзіміздің қазақ елі болған соң қазақша қандай керемет бізде киімдер бар, ою өрнектер, мен қандай киімдер бар, соның бәрін басқа елдерге шығармаймыз ба? Өзіміздің орнаменттерімізді сонымен түсірмейміз ба қазір? Өзіміздің ұлтымызбен мақтанбаймыз ба? Бізде енді тек қана біз тоймен ғана айналысып алмаймыз. Бізде әртістер келіп түседі бізге жұмыс. Одан кейін реклама ретінде елдер өздерінің киімдерін әкеп түсіреді. Және де осы жақында актерлар келіп түсті, киноға түседі. Осы салада өзінің семьясымен, жанұясымен келіп түсетіндер көбейіп кетті. Өзіміз тұрақты кәсібіміз, тұрақты клиентіміз бар. Табысымыз да, иә, Аллаға шүкір, жақсы қазір. Тынымсыз еңбек пен талпыныс арқылы сіз фотосурет өнерін кәсіпқой маманнан кем емес дәрежеде үйреніп алуыңызға болады. Енді бірнеше кәсіби құпияны айтайын. Жарық әрқашан молынан болған жөн. Фотограф күн, жарық түсіргіш құрылғылар, тағы да басқа барлық мүмкіндіктерді барынша пайдалануы тиіс. Бейтаныс әрі жақын таныстығыңыз жоқ адамды фотоға түсірместен бұрын оны сөзге тартқаныңыз үшін. Сонда ғана сәтті фотолар шығара анық. Сосын аяқ қысқа көрініп қалмау үшін адамды көкірек тұсынан түсірген абзал. Байқампаздыққа үйреніңіз. Жаңа әрі қызықты кадрларды іздеуден жалықпаңыз. Әр нәрсені шытап соны аяғына дейін зерттемесең, ортада тастап кетсең, қашсаң одан болмайды. Сондықтан біздің қазақтың жігіттері енді әр нәрсеге табанды болу керек.
шынамды болу керек. Сүрінсең қайта тұрып, қайта алдыға қарай жүру керек. Артқа қарамау керек. Әр жұмыс негізі өзіңе байланысты, әр адамның өзіне. Қателік сенде клиент не жоқ болып қала ма, аз болып қала ма, ол кезде өзіңнен көру керексің, басқа біреуден көрмеу керексің. Жинақталған қаражат, жақсы фотоаппарат пен талпыныс болса, қай жерге отау тігуді білсеңіз, ойланбай ашатын кәсіп дейді Ғылымбек. Сосын күтіп отырған адамдарға жайлы атмосфера жасау керек. Бұл өте маңызды. Және тек сенімді адамдармен жұмыс істеу керек. Бұл кәсіпте заманға сай өзгеріп отырмасаң, көштен қаласың. Яғни, әлемнің барлығы осы салаға қатысты жаңалықтарының бәрін меңгеруге тиіссің. Несі бар? Талпынсаң, бағынатын кәсіп сияқты. Келесі аптада кездесеміз. Аман сау болыңыздар.